Сейсенбі күні таңертең ақш күштері Иранға қатарынан 3-тін соққы берді. Бұл Тегеранның қарсы жауап қайтаруына түрткі боп, ол Ормуз бұғазындағы Біріккен Араб Әмірлігімен байланысы бар екі танкерді, сондай-ақ Бахрейнді нысанға алды. Біріккен Араб Әмірліктерінің қорғаныс министрлігі кемелерге жасалған шабуылдан бір теңізші қаза тауып, 8-і жараланғанын хабарлады. Жаңа соққылар Иран мен ақштың аса маңызды бұғазды бақылауға алу үшін өзара күресіп жатқан тұсында жасалды. ақш президенті Дональд Трамп бұған дейін мұндай қадамға бармайтынын тұспалдағанымен, енді оның әкімшілігі су жолы арқылы өтетін кемелерден ақы ала бастауы мүмкін екенін меңзеді. We're hitting them very hard. We had a deal yesterday or the day before yesterday was all done, and then they broke up that deal immediately because they found out there was something in the deal they didn't like. And they're wired differently, and we're not going to put up with it. We are just going forward. We're attacking them tonight. We're taking out all of their capability for anything having to do with the Strait, with the Hormuz Strait. And I think in the end, we will end up just controlling the whole thing. And what they're doing is being very foolish, very stupid, and they've treated people horribly. Иран сыртқы істер министрлігінің ресми өкілі келіссөздерге негіз болған және ақш блокадасын тоқтатқан маусымдағы өзара түсіністік меморандумы дағдарысқа ұшырағанын айтты. Әскери қимылдардың ушығуына қарамастан, Трамп дүйсенбі күні кешке келісімге келу әлі де мүмкін екенін алға тартты.